Konaklar, kuvvetli kalmalar, kuvvetli ağalar, kuvvetli apalar, jas jigitler men kızlar, sizlerge mına batır babamızdıga arnalgan mına şağın jiyinin bir alında Kazakstan'dan da söz var go. Öldür az olmay, tır baymayt deyt. Sonuçta Kazakstan her bir jigiti batır bolgon, batır boluğa tiyişti. Korkak bolmaŋızdır dep aldımdan aytkım келет. Erkektin bäri batır bolgon. Batır azdıq etpeyt, bizge köp kerek batır. Sonuçtan osı roydı mına Elden ağamız, Hakim ağamız, bäri Beken ağamız, Saltanat apayımız bäri jaksı aytty. Biz bir batır turalı bir osı bir Tarih tanıdık şaradı bəri bitire almayız. Sonuçtan sözü çıkartıp mına jayttırga kelsek. Birinci. Jalpı mına Madina Mura bağdarlamasы аясында буган президентибизге көп рахмет айтабыз чын мәнинде. Әр бир азамат өз еркин сезинет бул өзүнүн тарыхын миндеттүү билүүгө миндеттүү. Ар ким айтат мен химикмин, мен физикмин, жок сиз физик эмес. Сиз адамсыз биринчи. Сиз биринчи казаксыз. Сиз казактын тарыхын билүүгө тийиштүү. Сондуктан бул жаштарга миндеттүү. Сиздердин мына таяптын макарон жеп күндүз эт жеп кешке беш формат жейтинди миндеттүү тамактарыңыз. Сиздер бул тарыхты күндөлүктү колдонбай сиздер адашасыз. Мына Шығыс Қазақстанда мынандай сөз бар. Өз тарихын билмеген адам орманда адасқан маймылмен тең дейді. Сондықтан маймыл болғыларыңыз келмесе, міндетті түрде тарихты оқыңыздар, күнде оқыңыздар. Күнде сіздің нәр аласыздар. Неге? Әлихан Бөкейханның кезінде айтқан 1917 жылы. Тарих бізге үлкен ұстаз дейді. Ал біздікі ұстаздарды басқа жақтан іздеп жатқанда қызылған мешіттер. Әлихан айтады, тарих бізге үлкен ұстаз дейді. Сондықтан тарих пәні, жалпы біздің батырымыз, тарихымыз туралы біз міндетті түрде білуге тиіспіз. Енді мәдени мұра бағдарлама аясында қазақ хандығына, қазақтарға жалпы көне түрік империясы Шыңғыс ханға, Жошы ханға, Батыр ханға байланысты өзі бізде не бар? Ана алып жатқан алып империялардан не қалды деген сияқты мәселені жинақтап іздестіре бастағанда мына архив деген дүние бар. Бізде қолымызда архив көп қалған жоқ. Қытайлар кезінде Жоңғар хандығын иеленгенде олардың архивін өзіне алып кеткен. Қазір олар екінші архив деген бар. Ол Қытайдың орталығында оған ешкімді жолатқызбайды, кіргізбейді. Сонда Нияз Батыр туралы материал болуға тиісті. Өйткені жоңғарлар жақсы білген Нияз Батырды. Сыйлаған тіпті. Ол Нияз Батыр елшілікке барғанда дипломат еді. Оны салтанатпен қарсы алған. Сондықтан енді шығыс деректері деген бар. Онда мына бізге ең жақын көрсін ойраттар дейміз. Олар біз мына жоңғарлар, одан кейін моңғолдар, одан Қытай маньчжурлар. Неге маньчжур дегенде Қытай дәл сол заманда Қытайда маньчжурлар билеп тұрған кез. Маньчжурлар билікте, аристократтар маньчжурлар болды. Сондықтан олар өздерінің жазуын қолданған. Ол жазу мына ұйғыр жазуына көне соғды жазу негізінде Шыңғыс хан сол жазуды қолданады. Алтын Орда да сол жазуын қолданды. Содан мына бірінші архивте 3 миллион 10 миллиондай құжат бар. Соның бір 256 томы біз осы Қазақстанда әкелдік. Зерттеуші ғалымдар. Соның ішінде жүздеген құжат бар. Әрбір қазақтың ұлы тайпасының батырларының бәрін тәптіштеп отырып зерттеген. Өйткені бұл тыңшылық бір жағынан, екінші жағынан миссионерлер, үшінші жағынан зерттеу. Олардың мына саясатты бір бір көрісіп зерттемекші деп хакімге айтпақшы. Олардың нақтылы мәліметтері. Бұл мәліметте былай делінген. Ол енді маньчжур тілінде. Олар маньчжурша былай дейді. Хасыр бойғыны тоң данса дейді. Орта юз тарақты арғын найман кере ва төлінгіт қыпчақ ере надан найман дейді. Көрдіңіздер бе? Бұл тоғыз тайпа дейді. Бүкін айтады да. Алтай арғынның елім менгім бойғыны дейді. Елім менгім деген мың деген сөз. Елім деген үш мың.
Üç mün şaŋıraktın Niyaz Batır Dalaha Bey'de baskarat degen söz, biylik жүргүзөт. Осы үч мүндөн башка эч бир көп шаңырак кездешпейт. Кужатта, кужат манжит тилинде жазылган 1758 жылдык кужат. Ону Кытайдын биринчи тарых архиви мурагаттары 2 том жарыялады, сосын 256 том тактар өзү тускан бери жарыялады. Энэ бунун зерттейтин калымдар, жапон калымдары зерттеп жатыр, муңгул калымдары зерттеп жатыр. Айлы талай тың деректер табылат. Буну неге айтып отурмуз? Жалпы казак хандыгы биздин казактар тууралуу деректердин көпчүлүгү биз катты сыртка жазгандыктан Ресейге калган Омскда, Орынбурда, Чин патшалыгында мисалы. Ойроттарда барган. Ойроттордун кужаттарын мен багана айтып кеттим. Ону жок кылмаган, көбүсүн сактаган болу керек Кытайдар. Ар күнгө дейин ону ачпайт. Сүйтсө көп тарыхтын чындыгы ачыкты деп коркот да болот. Бул Кытайдар өмүр бою өздөрүн коркот. Энди тагы бир кошо айтарым, мына ойрот тилинде де фонетикалык турдан казак тилине жакын ойрот. Содон сол кужаттардын көпчүлүгүндө казактар тууралуу маалыматтар кездешет. Энди бир маалыматты булай дейт мына Кытайдын архивинде кужатта. Нияз Батыр Ташкентте Каркаралыны казакты бийлеген Әбілмәмбетті ордасында күтетті деп айтады. Көрдіңіздер ма? Нияз Батыр Әбілмәмбет ханды ордасында күтетті. Яғни Әбілмәмбет хан Нияз Батырдың ордасында жайлап жатады деген сөз. Жайлап жатқан туралы мәлімет кездесті. Осыған қарағанда жалпы мына қазақ хандығының мемлекеттілігінің деп айтып отырмыз ғой. Государственность деп. Яғни қазіргі ұсақ түйек майда шүйде әне аруақтың өзі белгі беріп жатыр. Мына ұсақ түйек майда шүйде сарт саудагер бакатчы сияқты көңілден арылу керек жастар. Сіздер енді еркінсіздер, 20 жыл болды. Бұл 20 жылдық бодандықтан айырған азат еткен жылымыз. Енді бұдан бұрын неше мың жылдық тарихымыз бар. Осы орайда Нияз Батырдың мына далалық дипломатия дейді. Оның маңыздылығын біз болашақта жас ғалымдар зерттеп әлі ашықтап айқыштап жатыр. Бұл бізге неге керек? Бізге енді болашақтағы біздің сіздердің қадамдарыңыз, сіздердің ұрпақтарыңыз осы жалғастықтың негізгі стратегиясын дұрыс түсініп, қателеспеу үшін осындай құжаттарды зерттеу өте маңызды екен. Ерекше шегелеп айтқым келеді. Мындай енді суретті көріп отырсыздар. Омбыдан табылған қазақ хандарының әрбірінде құс тұмсықты мөрлері болған. Одан батырларда дөңгелек мөр болған. Осы біздің биліктің жүйенің ең нық бекем символдары. Мынау Әбілпейіздің мөрі. Әбілпейіз Бин Бахардыр Султан деп. Абылай хандық та бар. Әбілмәмбет табылуы мүмкін. Әзірше Қытайлар жарияламай отыр көп материалдарды. Келесі. Мынау ана Абылай ханның Әбілмәмбеттің барлығын дипломатиялық не? Қай тілде қарсы жақ түсінеді, соны жазып отыр. Мысалы, қазір сізде қытайша хат жаза алмайсыздар ғой. А дипломатияда қай тілде ана жақ қарсы жақ түсінеді, соны жіберген. Маньчжурлар қазақ тілін білмеген. Содан сұрайды, сіздер қалайсыз? Одан кейін айтқан, ол жоңғар тілі арқылы деп. Жоңғардың жазуымен қатысып беріп тұрған. Сондай бір екі үш жазу табылған. Мына Абылайдың Әбілпейіздің атшы бердім, елшісі бердім деген хаттарды. Жалпы өте көп елші барған. 500-600 адам барған. Қытайдың Пекинге барған елшілердің кейбіреуі тысқа қалғанмен ауырған. Өйткені ол қазаққа жат дүние ғой. Осы көптеген мәліметтер кездеседі. Зейін қойып тыңдағандарыңызға рахмет. Батырларымыз, батыр бабаларымыздың аруақтары болды жүрсін, жігіттеріміз батыр болды жүрсін.